Шымкенттік оқушылар бұдан былай мектепке электронды жүйе арқылы қабылданады. Ата-ана қалаған білім ұясын таңдап, ғаламтор арқылы үйінде отырбақ немесе ұялы телефон арқылы да тапсырыс бере алады. Интернетке қосылуға мүмкіндігі жоқ жандар үшін мектептерде арнайы қабылдау орталықтары бар. Қалалық білім бөліміндегілер жаңа бағдарламаны 8 айда жасап шықты. Алдымен орталықтағы барлық мектептің тізімі жасалып, білім деңгейі сараланған. Сосын ондағы сабақ беретін ұстаздар туралы толыққанды мәлімет жазылған. Мектептің материалдық-техникалық базасына дейін көрсетілген. Таңдау ата-ананың өз еркінде. Бұл ортақ ақпаратты жүйелеп, білім ұяларындағы оқушылардың тепе-теңдігін сақтауға және тамыр-таңсыққа жол бермейді дейді мамандар. Қабылдау 1 маусымнан бастап, 30 тамызға дейін жүргізіледі. Нәтижесінде біз мектептердің арасындағы 3 ауысымдық мәселесі, немесе бір тамыр таныстыққа беріліп, Шымкент қаласының орталығындағы үлкен, яғни мынау көп сұранысқа ие білім сапасы жағынан жоғары мектептерге жаңағы бірінің үстіне бірін тыға беру сияқты мәселе, артық балалар қабылдау сияқты мәселелерге шектеу қойылатын болады.